Елімізде ерекше балалар көбейіп барады. Соңғы 3 жылда мүгедектігі бар балалар саны 11% артқан. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова үкімет отырысында осылай деп мәлімдеді. Әсіресе 7-18 жас жеткіншектер арасында жүйке жүйесі аурулары көбейген. Қазір мүмкіндігі шектеулі балалар саны 203 мыңнан асады. Негізі өсу себептерінің бірі ерте диагностикалы әдістерінің қайта қаралуы. 21-ші жылдан бастап негізі осы аутизмге байланысты жаңа скринингтар енгізілді. Осыған байланысты енді ерте анықтау. Сонымен қатар әлде де проблемалар бар. Бұл туа біткен аномалиялардың әлде де жоғары болуына байланысты.